Қоғамдық кеңес алдында Алматы қалалық дін істері басқармасы да есеп берді. Былтыр мен биыл атқарылған шаруалардың тізбектеген бөлім басшысы бірқатар жұмыстардың атқарылғанын жеткізді. Аталған басқармаға қазынадан 2015 жылы 51 миллион теңге бөлінген, соның 23 миллион 500 мың теңгесі экстремизм мен терроризмге қарсы жұмыс жасауға, сондай-ақ ақпаратты жүргізуге 9 миллион теңге, семинар тренингке 8 миллион 445 мың теңге бағытталыпты. Алматы қаласында қазір 178 діни бірлестік тіркелген. Олардың ішіндегі 46-сы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қатысты. Олардың яғни филиалдары діни басқармасының мүфтияттың филиалы ретінде мешіттер. Осы мешіттердің қызметі қазір Алматы қаласында өте жоғары деңгейде жүргізіліп жатыр. Бүгінгі отырыс барысында 2016 жылдарға арналған әртүрлі ұсыныстар мен жоспарлар айтылды. Соның бірі діни істерге байланысты фильм түсіру. Ал дінді дұрыстап насихаттау аясында мекемелерде түрлі дәрістер оқытылмақ екен. Сонымен қатар Алматы қаласындағы сауда орындарында сатылатын діни әдебиеттер де аз емес. Егер күдік тудыратын кітаптар болса, құқық қорғау мекемелерімен бірлесе отырып арнайы сараптама бөліміне жолдаймыз деді.